Сәлем баршаңызға. Бүгін өкпе трансплантациясы туралы айтқым келеді. Өкпенің соңғы сатысындағы созылмалы обструктивті өкпе ауруы, СОА, соңғы сатыдағы интерстициалды өкпе ауруы, өкпе гипертензиясы, немесе басқа да уланулар, мысалы, паракватпен улану өкпенің соңғы сатыдағы ауруына әкеледі. Осы науқастар тобы, егер медициналық емдеумен жақсармайтын болса, өкпе соңғы сатыға жеткеннен кейін бағалау жүргізіледі. Сондықтан бұл науқастар тобына өкпе трансплантациясы қажет болады. Сондықтан әдетте трансплантациядан кейін науқас өмір бойы иммунды басатын дәрілерді қабылдау керек. Сол себепті әрдайым инфекция қаупі бар, өйткені өкпе қоршаған ортамен тікелей байланыста болатын жалғыз ағза. Сондықтан трансплантациядан кейінгі кезеңде инфекцияға өте мұқият болу керек. Сонымен қатар өкпе трансплантациясында ағзаның кері қайтару реакция қаупі де өте жоғары. Сондықтан біз өте сақ болуымыз қажет. Трансплантациядан кейін науқас үнемі бақылауда болуы керек. Біз өкпе трансплантациясының көмегімен 200-ден астам науқасты аман алып қалдық. Бұл науқастар өкпе трансплантациясынан кейін жақсы жағдайда. Олар бізбен тұрақты түрде бақылаудан өтіп тұрады. Олар өздерін жақсы сезінеді, және біз олардың өмірін ұзартып қана қоймай, сонымен қатар өкпе трансплантациясының арқасында сапалы өмір сүру мүмкіндігін бере алдық.